Өзге де ақпараттар, елімізде электрик көліктермен қоса оларды қуаттау станцияларының саны да өсіп келеді. Сарапшылар 2030 жылға қарай бір қуаттау станциясына 25 көліктен келеді деген болжам жасады. Бірақ электроэнергия тапшы Қазақстан бұған дайын ба? Сымбат Серікқызы анықтап көрді. Көпшілікке танымал Тесла, еліміздің автопаркіне жаңадан енген Зикар, Лишан, электрокөліктердің қанша түрі болса, соның барлығы жүруге қажет энергияны арнайы қуаттау станцияларынан алады. Мәселен, мына 80 киловаттық станция бір көлікті көп дегенде жарты сағат қуаттайды. Бұл бір сәтте 80 шайнекті қайнатқанмен тең. Соңғы жылдары электрокөліктермен қоса оларды қуаттау станцияларының да саны артып келеді. Мәселен, қазір елде 8,5 мың көлік болса, қуаттағыштардың саны 270-ке жуықтапты. Демек, бір станцияға 30-40 көліктен келеді деген сөз. Дегенмен, өзге елдермен салыстырғанда бұл тым төмен көрсеткіш. Мәселен, Қытайда 5 электрокөлікке бір станция жұмыс істейді. Қуаттау станциясының өкілі әзірге мұндай бизнеспен айналысу тиімсіз. Тек болашағынан үміт күттіретін стартап ретінде қарауға болады дейді. Если мы говорим об Астане, это сейчас современный город, то здесь еще, в принципе, более-менее. Но если говорить о трассах или других мелких городах, там, конечно, с мощностями есть проблемы. Компании, занимающие зарядкой, в основном идут через частные земли. Поскольку у участника есть земля, он может сдать в аренду. По госземле достаточно большие ограничения, связанные с аукционами. Бірақ парламентте қарастырылып жатқан электромобильдерді регламенттеу жөніндегі заң жобасы қуаттағыштардың көбеюіне сеп боларына сенімдіміз, дейді Бақытжан Тасанбаев. Ал энергетика министрлігіндегілердің айтуынша, заң жобасында негізінен зарядтау станцияларын тұрғын үйлердің тұрақтарына орнату мәселесі назарға алыныпты. Жертөле паркингтерге орналастыру бойынша жеке қағидалар қарастырылды. Қалай орналастыру керек және де қалай бізде безопасно орналастыру керек бойынша сұрақтар қарастырылып жатыр. Яғни біз Қытай мемлекеті және де Ресей, Америка мемлекеттерінің орналастыру және электромобиль станциялар орнату бойынша қағидалар мен стандарттарды зерттеу жүргізіліп жатыр. Аталған мемлекеттердің артынан ерсек, 2030 жылға қарай елімізде әр қуаттау станциясына 25 көліктен келуі тиіс. Бірақ елдегі электр қуатының тапшылығын ескерсек, мұндай жаңашылдыққа қаншалықты дайынбыз деген сұрақ туындайды. Даже если так она продолжится, да, учитывая, насколько агрессивную маркетинговую политику проводят китайские автопроизводители для того, чтобы зайти на наш рынок. И сегодня мы же наблюдаем, она развивается в трех городах в основном, да, Алматы, Астана и Чимкент. И, соответственно, это те цены Алматы и Чимкент, это как раз регионы, где есть дефицит мощности. И, соответственно, до 30-го года, согласно программе развития энергетики, Казахстан должен будет обеспечивать маневры мощностями, будет развиваться ИБИЯ, газовые турбинные станции, угольные будут станции развиваться. Теоретически мы должны закрыть эту потребность. Ал әзірге оларды орнатуда туындап жатқан мәселелерді шешу керек, дейді мамандар. Өйткені автожолдарда қуаттау станциялары жоқтың қасы. Тек орнатайын десек, тас жолдарда байланыс нашар. Сондықтан ұзақ жолға шығу электрокөлік иелері үшін әзірге мүмкін болмай тұр екен. Сымбат Серікқызы, Ерлан Сарманов, Атамекен Бизнес.